Hey, ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сіздермен бірге Машакка Плей арнасы. Достар, бүгін біздер әдеттегідей eFootball ойынын ойнайтын боламыз, достар. Достар, енді алдында айта кеткендей, eFootballға обновление болған болатын. Айып етпеңіздер, шатасып кеттім. Обновление болған болатын. Сол обновлениеде міне осындай қытай ма, кореянецтер ма шыққан. Сосын мына жақта міне өзі кәдімгі жасылдар. Осындай жасылдар шыққан. Мына жақта ол бар, бұл алдыңғы күнден бері бар. Мыналар мына жақтағылар өздері орындарында тұрып. Достар, мына жақта ше, жоқ, достар, мына жақта да не істепті. Достар, мына жақта ең бірінші тұрған Кевин Де Брюйне деген Холланд, одан кейін Родри, одан кейін Мбаппе, одан кейін Куртуа екен, достар. Достар, қазір Неймар мына жақта Аль Хилалда ойнағаны. Достар, я обновление қатты керемет деп айта алмаймын, енді болады, бірақ. О, достар, 50, бізде 50 не, 50 монета берді, иә, 50 монета берді. Достар, енді тағы бір 50 монета болса, бізде уже жетіп тұр екенбіз. Неге? Андай пак ашамыз, достар. Достар, мына жолы енді мағаптаға теуім, бұл гол, 100%. Айттым ғой, достар. Достар, мына уже вратарды оқып алдым мен. Уже оңай, достар, вратарды оқып алдым, достар. Достар, соңында случайно зелкандай. Да, о, достар, анда не береді екен? Пак береді екен. Керемет, достар. Пак берсе, ол бізге жақсы. Достар, енді мына жақта, задание кірейік. Мына жақта кәдімгі простой очки eFootball аламыз. Очки eFootball аламыз, одан кейін шығамыз. Достар, енді кеттік біз енді. Тағы бір 50 монета табуымыз керек. Сосын пак ашатын боламыз, достар. Соверенный ПВВ ма, не, соған осыған кірейік. Мыналар, достар, матч, бұл матч. Мына ойнау керек ау деймін, достар. Иә, достар, осыны ойнау керек ау. Негізі басқа жоқ ау, негізі. Достар, енді алдағы уақыттарда Бравл Старстан, Фифадан видеолар шығады. Достар, арнаға тіркеліп, лайк басып кетейік, достар. Достар, Бравл Старстан жақында мега копилка ашамыз. Ол үшін, достар, командаға кіру керек, достар. Мен ең бірінші команда аштым Бравл Старстан. Команда аштым дегенде бір командаға өздері қосып жіберді. Бравл Старс. Еще ол команда мықты команда болып шықты. Мега копилка толтырып тастады ол команда. Сөйтіп мега копилка ашқан болатынмын. Достар, енді бізге соперник табылмай жатыр. Тезірек соперник табылса. О, достар, соперник табылды, айтқандай. Достар, eFootball'дан видео шықпағалы көп болып еді. Екі мың сегіз жүз елу бір, ол болса екі мың тоғыз жүз алпыс төрт басындай. Достар, енді ода жүздің игрогы бар шығар. Жүздің игрогы әбден болып қалады ау деймін, жоқ, достар. Жүздің игрогы жоқ екен, достар. Сон Хин Мин бар екен, тоқсан жеті. Достар, менде тоқсан жеті бар, иә. Бізде менде негізі тоқсан жеті Неймар бар, бірақ мына жақта мындай нелермен ғана. Ситидің командасын таңдаған болатын. Сондықтан да Ситидің командасымен ойнайды екенбіз. Достар, осының алдында бір несін, испытаниесін орындап тастаған болатын. Енді осыны орындаймын. Одан кейін тағы бір испытаниеде, иә, испытаниеде не беретін шығар жаңа. Не, ана монета, 50 монета берсе тағы, сол 50 монета, 50 монета, 100 монета қылып пак ашатын боламыз, достар. Де Брюйне, КВД. Де Брюйне КВД емес пе, иә, достар? Уалкер. Кевин Де Брюйне. Де Брюйне шығарды. Альварес. Ковачич. Достар, қысылып кеттім мен. Уалкер кетті, достар. Уалкермен кеттім. Ё-моё. Алып үлгерді ғой. О, достар, керемет пас. Гакпо. Ё, достар, какой-то бір Гакподан өте алмай қалдым. Ван Дейк бұл жерде біз. Ван Дейктен өту қиынға соғады достар, иә. Ван Дейктен өту қиындау болады енді достар. Йо, достар. Ну, Ван Дейктен вообще монстр болып кетті ғой, оншып. Достар, вообще ректері маған, аналарға, командаластарына емес, маған беріп жатыр ғой. Достар, негізі мен в разрезбен көп ойнап кеттім. Тағы бір разрез. Паспен болсын шамалы ойнап тұру керек негізі. Де Брюйне, достар, Де Брюйне. Пас шығар, керемет пасыңнан бір пас. Ой-ой-ой. Де Брюйненің керемет пасынан бір пас және де нәтиже гол бола ма деп едім. Болмай қалды, бірақ. Йо, достар, мыналар вообще қалай-қалай? Ё-моё, вратардың қолына түсті ғой барып. Болатын еді, достар. Негізі мүмкіндік бар еді. Бірақ вратардың қолына ұтып, алдына келіп түсе қойғаны бар. Йо, достар, біз мындай істесек, бізге штраф, аналарға штраф береді. Бізді жаңа деген Сака ма осы Уолкерді құлатып итерген кезде. А, жоқ, достар, бізге? Онша жақсы болады, достар. Бізге екен, достар. Смена бүйтіп ыңғайсыз екен, е? Бізге берді, достар. Достар, бірақ ана жерде бағана бізге негізі штрафны беру керек еді. Бірақ берген жоқ. Кет деп. Ей, мынау басқа секіріп жатыр ғой, мына. Давай, қолдан. Достар, жаңағы жерде дәл жаңа қолдан бүйтіп қолыммен итеріп ұстап қалды ғой, сондай болды, бірақ одан да қаттылау болды десек те болады. Достар, уақыт бітті. Уақыт аяқталды. Достар, осы алдында мен Манчестер Юнайтедпен бірінші испытаниеде ойнаған болатын. Сол кезде, не істедім? Кіммен? Пенальти тепстім. Нөлде нөл болып қалдым, а, чё-то сондай болды. Пенальти тепстім. Пенальти сериясын ұтып тастаған болатынмын. Теп бірден. Альварес, ал. Еме. Мыналар деген аспанға секіріп жатыр. Кеттің қолын. Йо, достар, осы ғой, міне, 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 дәл өзі. Ұшырап бермейді. Давай, Де Брюйне. Уолкер допты ал. Ортаға қарата пас шығар. Йо, достар, мен анаған берсем, мынау анаққа беріп кетті ғой. Кетті. Ван Дейк не істеп жүр нападада? Рубен Диаш деп. Достар, кіммен өткізбедім бұл жерде біз? Кіммен еді жаңағы жерде? Достар, мына Салиба деген вообще мықты шетен екен негізі. Болады енді мықты шетен екен. Салиба деген, достар. Хорош, Эдерсон Морайс. Эдерсон өз орнында. Кеттің. Е, достар, Альварездің де шығатын жері ғой шеттен негізі ше. Альварез де кірмей қалды ғой бір. Тип. Йо, достар, қақпашы өз орнында бұл жерде тағы да Альварездің керемет соққысы еді. Қақпашының сейф, қақпашы тарапынан, достар, сейф. Достар, мен осы жаққа қарай беремін енді. Йо, достар, бізде сет хуй етіп қалды ма, не қалды мынау ше? Интернет нашар істеп жатыр. Штрафной бізде, достар. Жақсы, жақсы, штрафной бізде. Йо, достар, мына сет деген вообще мыла болып қалды. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Холанд әдемі ашылып еді, не? Холанд, Холанд, Холанд әдемі ашылып еді. Гвардиол. Де Брюйне керемет бассын қайда? Бассын қайда дейтін бе достар еді. Дунк теп. Дунк. Давай, давай, кет, давай, давай, ал. Е, достар, тағы экстраны таймға барамыз әне. Достар, бірден пенальти тесік. Алдың, кеттің. Е, достар, мынау вообще біздердікін офлайн адам, офлайн емес енді достар. Ана сет дұрыс емес ұстап жатса да ойналмай жатыр біздердік. Ей, хорош, Морес, Эдерсон. Достар, Эдерсон өз орнында әдеттегідей дунк тепші жіберген, хорош. Давай, давай. Кетті Рубен Дияш. Йо, достар, мына сет деген ше. Достар, телефон қатып атты деп ойламаңыздар. Мен телефоным жаңа қатпайды. Интернет нашар ұстап жатыр, достар, сондықтан да. Қатқаны болмаса, былай. Менің телефоным интернеттің кеселінен қатпаса, менің телефоным қатпайды, достар. Достар, мен өзім тактикамды жасап көрейін бұл жерде. Іске асам, достар, іске аспай қалды тағы. Ей, кімге, кімге, апа, кімге? Одегард па сондай біреу. Кейт, достар, аяқ ашып жүрмін. О, достар, боковой. Достар, экстраны таймында осы бір гол соғып, нәтиже шығарып кетсем, достар. Достар, менде гол салатын момент бар былай негізі. Йо, достар, соң қалай салмай қалды? Йо, достар, алдына салып берді ғой кәдімгі. Мә, шайнап берді ғой, короче, айтқанда, достар, қазақтың сөзімен. Мә, же деген адам ұқсап шайнап берді, достар. Ама жұт деген адам ұқсап же деп қой. Мә, жұт деген адам ұқсап берді. Альварес, кеттің. Йо, достар, мыналардың жешті істеген, йо, мә, не пәле, пәле, жешті ана. Деген жешейді ана. Ван Дейк. Достар, Ван Дейк мыналарды вообще атакадан істеп жүрген адам. Рейктен тағы өте алмай қалдық. Уақыт аяқталды. Достар, момент. Достар, перерывта мен план игры кіріп қайтайын. Я, достар, мына бәрі өшіп қалған ғой. Сезеға, достар. Сезеға Рубен Дияш орнына. Әкем соны шығарайық. Мияққа Рубен Дияш опызда ойнайды, опыз Рейктің орнына. Рубен Дияш емес, Рейк. Ой, Рейк емес, ойбай. Родри мияқта Стерлинг жүр. Пырына дейді, пырына. Қай жерде ойнайсың сен? Ричарлисон Ситиде ойнай ма не, достар? Түсінбедім. Стонес бар ғой, достар, Стонес. Достар, Элзға ше, Элза, Элза, Элза. Элза, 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 Элза. Ланияға бар екен. Цпзға ше. Йо, достар, уақыт бітіп қалды. Достар, мен игроктарым вообще өліп қалған, короче, өшкенде де плотно өшіп қалған, достар. Достар, бәшін нағып алдарына келген допты алып дұрыстап ойнай алмай жатты десем, өшіп өлген екен ғой басқалар. Достар, мыналардың Сака вообще, мыналардың составтары керісінше болып кеткен. Сака нападада жүреді, ал Ван Дейк нападада жүреді, Сака защитада жүреді. Бірақ жұрттар Сака защитаға тұрады екен негізі. Жаңағыдай неше рет өткізбей қанша деп. Ё-моё. Ван Дейкті ударсақ болады. Достар, бірақ Эдерсон ондай ударларға тесіле қоймайды. Эдерсонда нәтижелері бар аттар. Мә, достар, подкаст алып жіберіппін ғой, ё. Красный, красный болмашы, достар. Красный керек емес. О, достар, карточка жоқ. Карточка жоқ бізде, достар. Жақсы, карточка жоқ. Бұнысы жақсы, достар. Достар, Гвардиолмен мияқтарды жауып алайық. Одан теп Альварезге, Альварез ұр басыңмен. Ұр басыңмен, Альварез. Родри. Я, достар, пенальти сериясында жеттік. Пенальти сериясына да жеттік, достар. Кеттік, достар, пенальти. Пенальтиге кеттік, достар. Достар, бірінші удар тура тебем. Ха-ха, достар. Білдім ғой, достар. О, бір қапталға по-любому секіреді. О жағын біліп тұрмын, достар, бір қапталға по-любому секіреді. Біз былай қарай секірейік. Сакамен тебеді екен. Ха-ха, достар. Оқыдым, оқыдым. Оқыдым және тоқыдым, достар. Білдім, достар, қаяқта тебеді. Достар, Альварез, давай. Альварез, дели. Дели. Яй, хорош, салдым, достар. 2-0, достар. Алдамын. Чоттан алдамын, достар, былай қаратта. Көрейік. Біліп қойды, достар, біліп қойды. Ортаға тепті. Достар, анау да мені ортаға тепті деп ойлайтын шығар. Мен девяткаға тебемін. Давай, Бернардо Сильва. Ұяға, достар, қағып қойды, қағып қойды, қағып қойды. Достар, енді осы қапталға секретті тебеді деп ойлаймын. Секрет несі? Хей, оқыдым, достар, тағы. Тағы да қақтым. Реакциямен міндірмеңіздер, достар, тағы да қақтып тастадым. Давай, давай, Ковачич. Гол! Керемет, керемет гол. Достар, Эдерсонмен қағып тастайын ба? Тура тепті тастады. Тура тепті тастады. Достар, мен де тура тебейін бе? Достар, тура тепіп көрейінші қызыққа. Давай. Уолкер, давай. Достар, оқып қойды, оқып қойды, оқып қойды. Достар, мына ударды қағып тастайықшы, достар, мына ударды қағып тастайықшы. Мына ударды қағып тастайықшы. Жезус. Жезус. Давай, давай. Эдерсон! Оқыдым, оқыдым, оқыдым. Және тоқыдым, достар. Достар. Достар, неше сейв жасадым уже, ё-моё. Үш удар қайтардым ау деймін, достар. Мә. Яркий моментке кіріп көрейікші. Удар Сон Хэнмин. Бағана удар ғой. Алдына. Жоқ, бұл емес, бұл емес. Бұл емес, бұл емес. Бұл емес. Альварездің удары біздің қағып тастады мына, иә. Достар, пенальти сериясына бара ма бұл? Апара ма пенальтиге? Апармай ма? Иә, достар, меште Ван Дейктің удары болады. Достар, пенальти сериясына апармайды екен. Достар, ұттық. Ұттық, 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 достар. Достар, жаңағы неде үшінші ашылды, бірақ одан монета бермейді екен, күшке орай. Кетті, достар. Достар, енді осындай бір матчтамыз. Осындай бір матчта ойнаймыз. Осындай бір командада. Бұдан, достар, енді бірінші ойында монета бермейді. Достар, видео ұзақ болып кетпесе түсіре берейік видеоға. Барады дейді. Кеттім. Достар, ашып көрсетіп кетті ма? Неғылды? Достар, ашып көрсетіп кетті ғой деймін. Көрейікші, достар, дұрыстап. Мен приколмен тиіп салып едім. Достар, ашып көрсетіп кетті. Еме, достар, зор өтіп кетті очкосын. Қалай болса солай ауынан өтіп кетті. Қараңыздар, тепті, ауынан кетті, достар. Достар, енді мынау сухой кететіні білініп тұр. Сухой кетеді, по-любому сухой кетеді. Шәмәлі болсын ойнап қояды деймін. Е-мое, достар. Не деген соққы? Керемет соққы да, достар. Керемет соққы еді, достар. Бірақ қақпа бағанасынан биік кетті. Достар, мен песті ойнап жүргенге көп болды, достар, бірақ мен 2021-де жасай алатын едім финт. Достар, финт жасау қиындап кеткен бе, білмеймін, әйтеуір. Финт жасау ұмытып қалыппын, білмеймін, что-то финт жасауды. Давай, гол. Ё-моё. Ауада айналды ғой, достар, доп деген еме. Тай, бір кіріп кетіңдер. Достар, через себеға көтеріп беремін ке. Достар, через себя емес, бірақ сонда да ассист. Ассист гол. Гол еді. Йо, достар, мына ударлар зор кетіп жатыр да, просто қисық кетіп қалып жатыр, бірақ амандай былай қаратты шамалы жылжып жіберсе девяткаға кіріп кететіндей удар болып еді жаңағы жерде негізі. Достар, енді мынау сухой ұшатынын біліп тұрмыз. Сондықтан да бұны видеоны ұзартпай ақ қояйық. Бірден матч аяқталған кезде, қызық жерлерінде, гол салған жерлерінде қоймасам, олай қоймай қояйық, бір удар жасап жіберейін. Қақпашы өз орнында. Ё-моё, достар, бұл гол енді точно видеоға түсу керек болды. Достар, мен соңғы кездері негізі мен былай мештен тренировка деп өзім әншіде айналдырып үйреніп жүретін. Тренировканың өзінде саққа гол салып жүретін. Йо, достар, керемет гол. Қарасаңыздар, достар, қапталға тартамыз да айналдырамыз, ұштан кетіп. Девятка ғой, девятка. Девятка, почти девятка. Йоу деген осы ғой, достар. Йо, керемет айналып кетті, достар. Айналдырып жібердім. Дых, гол. Гол, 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 достар. Жарайды. Достар, біздің матчымыз бітті. 4-1 деген есепке ұтып тастадым. Достар, аналар прикол ұстап, бір гол салғызып тастадым. Салғызып алдым. Достар, опыт бере беретін сияқты. Достар, біріншісінде чувствовать басайық. Біріншісінде андай берді. Достар, енді елуіне қақтан бассақ, қақтан аламыз, достар. Вообще, маған қиынға соғады. Басқа 50 монета, достар, қақтан табуға болады. Вообще, мына жақта быстрая играда. Мына жақтан берілмейді бәрібір. Достар, біз вообще дивизион қойдық қой, достар, дивизион орындау керек еді. Достар, енді келесі видеода орындармыз дивизионды. Достар, енді достар, мынаны орындап, мынаған келіп, енді мынаның ар жағындағысы мынада не береді екен, соны көру керек. Достар, мына ең біріншінде не берді бізде? Ең біріншінде бір нәрсе берді ғой да. Не берген еді, достар, ең біріншісінде? Матч награда деген қайда? Еме, достар, Түркия деген 3-0 ұтылып қалғанбыз ғой, ебе. Біреуді 3-0 ұтқанбыз, біреуден 3-0 ұтылғанбыз. Иә, достар, енді бүгін біздің eFootball'дан видеомыз аяқталды. Келесі кездескенше, достар, сау болыңыздар, достар. Келесі ертең міндетті түрде eFootball'дан видео шығады. Достар, бірінші біз мына жақтан план егерге кіріп, игроктардың рейтингін көтерілсе көтеріп қайтайықшы. Игроктар мына жақта Маркиньос, достар. Маркиньос кеткен шығар, иә. Жоқ, бұл емес, бұл емес, бұл емес, бұл емес. Ішке қоя салып. Достар, бізде Маркиньос мен мына жаққа кетіп бет міне шықты, достар. Маркиньос, Ван Дейкті алып, мына жаққа кіргізіп, мына 78 мыңын қойып қоямыз. 2711-ге түсіп қалды. А, түсіп қалған емес, көтеріліп кетті, достар. Достар, енді алдағы видеолар, алда видеолар шығады, күтіңіздер. Мына жақта, достар, мына несін орнын көрейікші. Тола ма екен? Вальверденікі. 28-29 толады екен, достар. Просмотр десек, қанша адам көтерілді, достар, осында. Бәрі кетіп қалады, бір Вальвердеге отказать ете салайық, достар. Керек емес, достар. Алдағы уақыттарда мықты игрок түсіп жатса, соларға улучшить етеміз, достар. Сондықтан да құртпаған жөн. Екеуін де мынадан беріп берген. Еме, достар, мықты. Награда дейді. Достар, мынадан не алсақ, мына жақтан 50 не береді екен. Бірақ, достар, оған андай алтауы не алу керек. Достар, енді осымен біздің видеомыз бітті. Ұзаққа созылып кетті видео. Келесі кездескенше сау болыңыздар, достар.